Сәлем достар, сіздермен бірге мен Хан Алтынай, және бүгін біз сіздерге сахнаның сыртындағы еңбек етіп жатқан адамдарды, жалпы командалардың дайындығын және де бүгінгі атмосфераны көрсетпекпіз. Бүгін үшінші турдың бірінші тобы өнер көрсетеді екен. Олар кімдер, дайындықтары қалай, барлығын бізбен бірге болып біліңіздер. Кеттік көрермен. Бұған дейін біз пирамидада болғанбыз. Екінші, үшінші турды Номатити холлда өткізу бақыты бұйырыпты. Бірінші гримерка, міне қазір көріп тұрғандарыңыздай, осы сезонның, маусымның фаворит командалардың бірі Ақпен бірге. Қыздарға берейік. Қыздар, қалайсыздар? Дайын отырсыздар сақадай. Қалай, дайындықтарыңыз қалай? Бүгінгі қарсылас кім? Сол туралы кім айтып береді маған? Сәлем, қалайсыздар? Бүгінгі біздің қарсыласымыз Ендер, Атырау. Дайындығымыз Құдайға шүкір деп сәл шүкіршілікке келіп қалғансыз. Сіз екінші турда болған жоқсыз. Қайда болдыңыз? Біз сізді іздедік. Іздедіңіздер ма точно? Андай болады ғой, төртеу түгел болса дейді ғой. Өткен жолы үшеу болды. Білініп қалды. Білініп қалды ма? Барлығы айтып жатыр оны. Мен жұмыспен шетелде болып келдім, жұмысыма байланысты. Әзірбайжан мемлекетінде, Баку астанасында. Сонда барып, жұмысым сосын қыдырып қыдыратынды кішкентай тырнақшасын көрдіңіздер ғой, біздің қыздар жайдарманда ғана емес, жалпы өздерінің айналып жатқан мамандықтарында да кәсіби. Былай сұрақ қойыш, қыздар, жалпы Индер білесіздер, драйвпен ойнайды, әндері бар деген сияқтандай. Қару дайын ба, бір алып келген құпия қаруларыңыз бар ма? Құпия қаруымыз бар. Оны енді қазір айтып қойса қызық болмайды ше? Құпия болмай қалады ол. Оны біз тиктокқа ашып аламыз ғой. Негізі бірінші болып жіберіп тастайды ғой. Биіміз жоқ бірақ. Билемейміз, жұрттың бәрі бізден бие күтіп отыр, бізбен ол жоқ. Жұрттың несін жаңағы күткен нәрсесін жасамаймыз, одан да күшті таңғалдырамыз деп ойлап. Бағжанда бір образ бар. Бағжанды көрдім, бір күшті әдемі өзгеріспен келіпті. Енді Ақпен біргенің бір мүшесі болған сияқты. Ол не үшін? Оны енді ғана қабылдадық. Кейін айтамыз, неге екенін. Енді былай айтайық, әдем маусымығы қыздарский сұрақ қойыш сіздерге. Қазақстан бойынша топ 3 сымбатты жігіт. Ойбай, менің өлшеммен ба? Әркімдікі әртүрлі ғой. Жігіт ба, үлкен ағайдан берік айтсам айтсам бола ма? Айта беріңіз. Мен үшін бірінші сол Берік Айтжанов. Сосын екінші кімді айтайын? Қыздардікінде айтайын да енді. Әркім вкус әртүрлі болатын сияқты. Өзімдікін айтайын. Аян Өтепберген деп сразу бастап кетесің ба? Сосын үшінші. Ахим енді ондай красавчик емес деп айтасың да. Үшінші Асылхан Төлепов ше? Дәурен Серғазин, бәрімізден сұрай ма? Қайталап айтуға бола ма? Болмай ма әлде? Өзім новыйдан ба? Әділ Ахметов. Одан кейін кім бар еді? Асқар Ильясов дейтін жас талантты актер бар. Сол кісі сымбатты деп ойлаймын. Содан кейін басқа. Мен білмей тұрмын. Үшінші. Негіз бірінші орында мен әкем өте сымбатты. Бірінші менде Дәурен Серғазин шығар. Екінші Берік Айтжанов. Үшінші 91-дағы Зак. Керемет. Кешіріңдер. Қандай сұрақ қойыш? Қандай жігіттерін айтып. Несіне қарайсыз? Сол бірінші 91-дағы Зак. Тиктокта қойылып жатыр да, сол сұрақ сіздің видеоларыңыз астына. Қандай жігіттерін айтсын да дейді. Маған 91-дағы Зактың бой ұзын вариантын айтты. Жақсы, рахмет. Ойға қарайды. Сосын ақылға қарайды екінші. Енді өткенде естідік қой. Одан айтты бізге. Менде Қайрат Нұртас, Әбдіжаппар Әлқожа, үшінші Ғазизхан Шекербек. Жоқ, Әбдіжаппар мен Қайрат мен үшін бірінші потолок, сосын оның ар жағында Әбдіжаппар мен Қайрат қой. Бәрекелді. Не деген вкус? Мынау сұхбат эксклюзив болайын деп тұрған сияқты Ақпен бірген қыздарының қандай вкусы бар екен көрдіңіздер. Енді болмасаң да ұқсап бақ демекші. Жігіттер сіздерге сәттілік. Сонымен Ақпен біргенің қарсыластарынан алшақтамай бірден ұстап алайық деп шештік. Индер, Атырау жігіттер қалайсыздар? Дерскіміз. Енді бүгінгі қарсыластарыңыз енді айта алмаймын. Қалай дайындықтыңыз? Неге айта алмайтын оған?
айта алмайтын қарсылас. Айта алмайтын деген не? Дайындық өте жақсы. Ойымыздағыдай ең бастысы жайдарманда КВН ең басты мақсат ол өзіңе ұнаған сценарийді ойнасаң өте жақсы сапалы дүние шығады деп есептеймін. Қыздарды ренжітіп алмайсыздар ма? Жоқ, ойыма шейін. Есеп қандай болады? 2-2-3-1. 2 болуы мүмкін, 3-1 болуы мүмкін. Жақсы. Енді мен әдемі маусым болғаннан кейін мынандай бір күшті сұрақ қойып жатырмын. Сұрамай қойын. Көрермендер өздері жазады. Иә? 2-2, 3-1 дейді. Көрермендер өздеріңіз комментарийға жазып кетесіздер. Кімнің ұпайы қандай? Ары қарай әдемі маусыма. Мынандай күшті сұрақ келді маған миыма. Қазақстан бойынша топ 3 әдемі қыз. Сіз үшін? Махан Апашка әйелім. Болды ғой? Махан деген анашым. Анашым. Апашка деген апам. Әпкем. Әйелім, қыздарым. Бәрекелді. Әдемі жауап беріп құтылып кеттіңіз. Бойдақтардан сұраймыз ары қарай. Сеймо. Разюша. Сосын сіз. О, рахмет. Ары қарай сұрамай қалсам болады шығар, мен осы жауапты күткен десе. Қазір біз міне командалардың көбі жиналған гримеркаға кірдік. Бұл жерде грим, шаш жасап жатыр. Командалар өздерінің кезектерін күтіп отыр. Кімдер бар жалпы? Не істеп жатыр? Бірге білейік, көрейік. Қалайсыз? Аман-сау, өздеріңіз қалайсыздар? Мен өзім жеке басым сұрағым бар. Маған сөз салыңыз қашан қоясыз? Осы жолы қойдық қой. Қойдыңыздар ма? Мәңгі. Жоқ, мәңгілік емес. Кейін сөз сағымыз келгенде қайттан саламыз ғой. Жақсы. Бұл ход негізі неге келді ондай идея? Маған айтып жатыр оқырмандар, неге қарамайсың ана балаға, неге бір сөзін алмадың, иә деп неге айтпайсың деп жатыр да? Соларға бір жауап беріңізші, өтініш. Иә десе қызық болмай қалады ол. Жоқ дей бергені күшті болып тұр ғой бізге. Жоқ дей беріңіз. Бүгінгі қарсылас? Талант. Жалпы таланттың сіздерге арнап әкелген ойындар бар екен. Бар екен ғой, соны жаңа көрдік. Сіздерде не бар? Біз оларды елемей кетейін деп тұрып қой. Елемей? Көрмей? Көрмей. Жақсы. Енді мынандай бір сұрақ бәріне қойып жатырмын. Қазақстандағы топ 3 әдемі қыз сіз үшін. Так. Мәссаған. Кәмшат Жолдыбаева. Бірінші кетті. Ақботаныр. Екінші кетті. Хан Алтынай десем. Мен андай сіздердің ауздарыңызды салып қойған сияқты болып тұрған шығар ме? Жоқ, мен өзім ойдан таптым ғой қазір. Ой, рахмет. Олайсыз? Жақсы, шүкір. Грим сезілмей ма бетке? Сіздер жасамайсыздар ғой енді грим. Ыңғайсыз емес пе? Ыңғайсыз негізі. Но енді эфирде әдемі көріну үшін осын жасау керек болып жатыр ғой. Бүгінгі қарсылас? Шатыр. Не дайындап келдіңіздер? Шатырды білесіздер. Темп жалпы топта бірінші орында тұр. Сондай болып тұр. Сол. Біз де оларды елемейін деп тұрық, десем өтірік болып қалайын деп тұр, Ну енді біз, өзіміздің ойынымызды ойнай берейін деп шештік. Қазір терять нечего бізге. Біз, халықтың күлкісі үшін, халыққа ұнау үшін ойнаймыз, андай очко жинау деген уже болдық біз. Жақсы. Атыңыз кім? Әйгерім. Осында бізде арасында келіп еңбек етіп кететін қыздар да бар. Біздің жігіттерімізді, қыздарымызды сұлуландырып, әдемі келіңіз. Көрдіңіздер ғой, бізде қыздар шашпен грим жасайтын қыздар бар. Сұрақ, Қазақстандағы топ 3 әдемі жігіт сіз үшін? 3? Менің әкем. Жақсы. Менің күйеуім, менің ұлым. Әдемі андай бүйтіп құтылып кетіп жатыр, Мейрамбек, көңіл-күй, дайындық, команданың настроениесі, атмосфера қалай? Көңіл-күй жақсы, дайындық өте керемет. Бүгінгі ойынға дайынбыз 100%. Бәрекелді кірпі. Бүгінгі қарсылас ерекше форматта ойнайды. Қарсы материал бар ма? Бар. Бүгін не болады? Енді бірінші рет, былтырдан бері бірінші рет қарсыласымызға қарсы материал жазып беріп тұрып, білмеймін, көреміз қалай болатынын. Бұйырғаны. Ештеңе айтып келмейді, көрген дұрыс сияқты. Ұпай қандай болатынын айта алмайсың ба? Жоқ, ештеңе айтып келмейді, шын мықтысы жеңсін главное. Жақсы. Әдемі маусымында маған топ 3 әдемі жан, әдемі қыз айтып берші. Бірінші, екінші орын анам, үшінші орын әйелім. Әдемі құтылып кетіп жатыр, командалардың барлығын жауап бір дейді. Жақсы. Телефоныңызда топ 3 қолданып приложение. WhatsApp, Instagram, Каспий банк. Мынандай сұрақ қойсамшы, айына қанша кетеді деп айта аласыз ба? Оны айта алмаймын, білмеймін. Айта алмай ма? Есептемеппін оны. Жақсы, рахмет, бүгінгі ойынға сәттілік. Рахмет үлкен. Жақсы.
Сәл ентігіп тұрмын. Шатырдың гримеркасын әрең таптық. Әзіл. Иә, түсінетін адамдарға әзіл дейін. Мен миым әлі қосылған жоқ. Қалайсыздар, дайындықтарыңыз қалай жігіттер? Неге сіздерді өйтіп бөлек басқа жаққа жіберген? Себебі біз шумныймыз деп. Иә. И чтобы осылай оградить басқа балалардан, чтобы не мешать, осылай бөлек шығып кеттік. Осы маусымдағы ойындарыңыз әдемі. Рахмет. Топта ұпай саны бойынша бірінші тұрсыздар. Осы жылға жоспар қандай? Чемпион бол? Қарсылас ретінде кімдерді көресіздер? Өзімізді. Бәрекелді. Жақсы билетті немен аласыздар, жалпы приложение болады ғой? Иә, бізге удобно Каспиймен. Өйткені иә, ақша да сол жақта, и ала салғанда жақсы, содан аламыз. Еще плюс бонустар. Иә, расымен де біздің көп ойыншылар жаңа айтып өтті, Каспий KZ-тан билеттерін алады екен, ол ұшаққа да, ол жаңағы пойызға да өте ыңғайлы. Сосын тағы естіп жатырмын, тур алуға болады екен, соңғы кездер Каспий KZ-ті жаз келе жатыр, мен де қарап, сол жерден тур алып кетейін деп жүрмін деп. Магазинде де Каспиймен қолданамыз. Иә, барлық жерде Каспий сияқты мен. Иә. Каспий легенда. Ол удобно, потому что наличка салынады. Міне бүгінгі ойын өз мәресіне келіп жатыр. Қазір командалар өз ұпайларын естіп, қазылар алқасынан ақыл кеңес алып жатыр. Көңіл күйлері қалай екен қазір бірден білейік. Жалпы ойынды YouTube арнадан толық көресіздер. Оны көрсетуді жөн санамадық. Енді біз күтпеген ұпайларды өз еншілерін алып жатыр командалар. Енді жекпе-жек форматы бәрібір өз деген істеп жатыр.